саламатсыздар ма құрметті көрермендер бес жүз отыз бірінші бесінші сынып математика тамыры баспасы бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып аның мен мәнін табыңдар делінген тауып көрейік және үлгісі көрсетілген үлгісінде айнымалы бөлшектің бөлімінде демек алымын теңестіруге тырысамыз сегізді үшке көбейтсек жиырма төрт болады сол кезде алымдары теңеседі бөлімдерін теңестіріп айнымалы мен таба декеніз. Осыған қарып, бізді шарайық. Біріншісі. А қосылған 23. Алымында 18 тен болады. 5-тен 3. Демек, мұнда алымында 18 тұрғандықтан алымдарын теңесі түргі тұрсымыз керек. Ол үшін бөлшектің негіз қасетін пайланып, бөлшектің алымда бөлімде бестен үшті алтыға көбейтіп жібереміз сол кезде алты 6 он сегіз болады сонымен көбейтіп жазайық а қосылған жиырма үш тең он болады 6 бес отыз алты үшім он сегіз алымдары теңесті он сегіз демек бөлшектер тең болу бөлімдері тең болу керек демек бізде а қосу жиырма үш тең болу керек отызға осы жерден аны табатын болсақ отыздан азайтамыз жиырма үшті а тең болады сонда жетіге Сомен жауабы бірінші есептің а тең жеті тексеру керек болса орнына қойып тексерсек те болады мұнда қойсақ 30 болады 30-дан отыздан 18 6ға қысқартып 5-тен 3 шығады тағы шығарайық екіншісін шығарайын жетіден төрт тең болды 8 қосу екі а бөлінген жиырма бір мұнда керісінше бөлімдері белгілі да айнымалы алымында екен бөлшектің демек біз бөлімдерін теңестіруге тырысуымыз керек жетіні жиырма бір шығу үшін бөлшектің алымында бөлімнде үшке көбейтіп жіберейін сол жағын сонда бізде 21, бір үш төртім болды тең болды 21 бірден сегіз қосу екі а бөлімдері тең демек бөлшектер тең болу үшін алымдар тең болу керек сонда бізде 8 қосу 2а тең болу керек 12ке сонда бізде бөлшектеріміз тең болады осы жерден 2аны табайық бірінші 2а дегеніміз 12ден азайтамыз 8ді 2а тең болады азайтсақ 12ден 8ді азайтсақ 4 осыдан а тең болады 4ті бөлеміз 2ке а тең 2ге демек екінші есептің жауабы а тең екі сонымен тағы бір есебін шығарайық төртіншісін шығарайын тоғыздан бір тең болды 5 а минус он және бөлшектің бөлімінде 54. төрт сонымен мұнда алымында екен айнымалы демек бөлшектің бөлімдерін теңестіруге тырысуымыз керек елу төртті тоғызға бөлсек алты демек бөлшектің алымында бөлімінде алтыға көбейтеміз сонда бізде елу тен алты тең болады 54-тен 5а минус 14. Осы жерден біз бөлшектің алымдарын теңестіреміз. Үйткен бөлшектің бөлімдер тен бөлшектер тен болшын алымдар да тен болу керек демек. 5а минус 14 тен болу керек 6 ға Осы жерден 5а-ны тапсақ. 6-ға қосамыз 14, мұнда минус болса, плюс болып ауысамыз. Мұнда да плюс болса, минус таңбасымен ауыстырсақ болады немесе азайғышты табу үшін азайтындының мәніне азайтқышты қосуымыз керек сонда қоссақ бес а жиырма болады осыдан аны табатын болсақ жиырманы бөлеміз беске а тең болады төртке сонымен жауабы а тең төрт болды қалған есептерді осылай шығарылады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар